Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, жетсу арнасында қорытынды жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Халық денсаулығы ұлт байлығы. Кеген ауданына қарасты Кіші Қарқара ауылында фельдшерлік акушерлік пункт ашылды. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы кәсіпкерліктің өркендеуіне сеп. Жобамен грант ұтып алған көксулық кәсіпкер Абзал Бегімбетов ағаш өңдеу цехін кеңейтіп, ісін ілгерілетті. Анықтама алу жеңілдей түсті. ЕГОВ порталына мекенжай бойынша тіркелген азаматтар туралы анықтама беру қызметі қосылды. Алматы облысында халықтың 11%-ға жуығы атаулы әлеуметтік көмек алады. Ал жалпы еліміз бойынша күнкөріс төмен көп балалы отбасылардың 75%-дан астамы оңтүстік өңірлерде тұрады. Бұл туралы парламент мәжілісінің үкімет сағатында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі мәлімдеді. Сондықтан тұрмыс төмен отбасыларды қолдау мақсатында берілетін мемлекеттік жәрдемі де өз нәтижесін көрсетіп отыр. Оған кедейлік деңгейінің 4,7%-ға төмендеген дәлел. Мәселен, жыл басынан енгізілген жаңа форматтағы көмек беру жүйесін іске асыру үшін ел қазынасынан 30 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Ал соның шарапатын 500 мыңнан аса адам көрді. Олардың басым көпшілігі ауылдық жерлерде тұрады. Атаулы әлеуметтік көмек алушы отбасылардың құрылымында 25%-ын толық емес отбасы құрайды. Осылайша, атаулы әлеуметтік көмек алушылардың басым бөлігін ауылдық жерлердегі отбасылар. Бұл барлық отбасының 63%-ын. Оңтүстік өңірлердегі көп балалы отбасылар. Бұл 40%-ын. Және толық емес отбасылар бұл 25,2%-ын құрайды. Кеген ауданы Шырғанақ ауылдық округі Кіші Қарқара ауылында үлкен қуаныш. 400-ден аса тұрғыны бар шағын ауылда бұрын болмаған фельдшерлік акушерлік пункт ашылды. Су жаңа ғимараттың салтанатты лента қию рәсіміне тілшімізде барып қайтты. Қай жерің ауырса, жаның сол жерде деген тәмсіл бар. Бас ауырып балтырсыздай қалса, дергезінде дәрігерлік көмек алғанға не жетсін. Кіші Қарқара ауылында осыған дейін медпункт атымен болмаған. Міне бүгін көпшіліктің көптен күткен бір қалауы орындалып, көңілдері көтеріліп отыр. Ауа-райы қатал аймақта қарашаның аязы беттерін қарып, дала ақбұрқақтанып тұрғанмен тұрғындардың жүздері жылы. Егер күтпеген жерден келіндердің айгүні жетіп, балашаға қариялар сырқаттана қалса, енді кегенге шақпылап сабылмайды. Болдық дейді ауылдықтар. Бұл енді кегенге барып, әйтпесе сол алысқа сондай болып жүр. Нәзір мұны балашаға жас балалар сәбилер өштірді көріп, емделеді, не деген жақсы. Бұл өмірде болмаған ауылдында кет ауылдарға. Енді дені саулық деген, зор байлық деген нәрсе бұған көңілді күндеріне барлық адамдарға, не басшыларға рахмет айтамын. Құрылысына 90 миллион теңгеден аса қаржы жұмсалған 1800 шаршы метрлік нысанның лентасы салтанатты түрде қиылды. Ал мұнда бір акушер, бір фельдшер жұмыс істейді. Орталыққа Талды және Кеңсу ауылдарының тұрғындары да келіп, алғашқы медициналық көмек ала алады. Бір жасқа дейінгі балаларға, жүкті әйелдерге де көмектесе аламыз. Жаңағы туыс жасындағы әйелдерге, халыққа жалпы вакцинация жүргізіледі бұл жерде. Алғашқы көмектер көрсетіледі. Өнеген жаңағы дәрігерлік деңгейдегі көмектерге уже аудан орталығына жаңағы немесе жақынына Шырғанақ дәрігерлік амбулаториясына жеткізіліп отырылады. Дәрігерлік нысанның кабинеттері кең, іші жылы. Қажетті құрал жабдықтармен қамтуға 60 миллион теңгедей қаржы жұмсалған. Кіші Қарқара ауылында бүгінде 40-қа жуық жүкті әйел бар. Жаңа нысанның ашылуы тұрғындар денсаулығын жақсартып, өмір сапасын арттыруға жасалған игі қадам болғанын айтады өңір атқамінерлері. Осы ғимарат елбасының, облыс әкімінің бізге беріп отқан тапсырмасының негізінде іске асырылатқан жұмыстар заманауи құрал жабдықтармен жабдықталған ғимаратта жұмыс істеуге бұл әрине халыққа да денсаулығын ары қарай нығайтуға өз септігін тигізеді. Әлеуметтік саланың әлеуетін көтеру елбасы жолдауындағы басты бағыттың бірі. Сәйкесінше алдағы уақытта Қарқара және Жіңішке ауылдарында да осындай амбулаториялық орталық ашуды аудан басшылары қолға аламыз деп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, жетісу арнасы. Облыстық мәслихаттың депутаты Мұхит Үмбетов қоғамдық қабылдау өткізіп, қарасайлық тұрғындармен жүздесті. Сонымен қатар күн суытуына байланысты тұрмыс жағдай төмен бірнеше отбасына көмек қолын созды. Әрі Абай атындағы орта мектепте елбасы жолдауын тұрғындарға түсіндіріп, жүзеге асыру жолдарын талқылады.
Нұротан партиясының аудандық филиалында өткен қабылдауға талап тілекпен келген қарасайлық тұрғындардың қарасы аз болмады. Күнде келе бермейтін халық қалаулысына ауылдағы ғайын көптен бері көрмеу шешілмей жүрген өзекті мәселелерін айтты. Тіпті кейбірі Алатау жарық компаниясының директорына елді мекендердегі электр қуатына байланысты өтініштерін де білдірді. Төрт ауылдың айтары, мына жаңа зындарды ауыстыру керек. Елбасымызда ауылға қара деп отыр. Ауылдың халықтың мұқтажын қарындар деп отыр. Сізді айтпағанда кім айтамыз біз? Қанша қоры бар, қанша энергиясы бар, сол дефицитті составлять маған беріңіз. Организацияда пәтерде бір экономия болса, сол жерден ақша бөліп жасап берейік. Мен алмастан депутат ретінде. Қытымыр қыс келе қалса, кейбір табысы аз жалғыз басты көппалалы отбасылардың қиналып қалатыны рас. Тіпті қырау шалған қарашаға дейін көмір қоралары бос тұрғандары да бар. Ал кейбірі тағдырдың жазуымен жастары ұлғайғанда жалғыздықтың тауқыметін тартып, ақшадан тарығып жүр. Өтініш айтып келгендердің бірде біріне үмбетіп жоқ демеді. Жомарт бейіл танытып, көмек қолын созатынын жеткізді. Көмір сұрап келгенмін. Былтыр қысымен де көмірсіз өттік. Енді биыл көмір мәселесі бойынша келгенмін. Негіз алты балам бар. Жолдасым жұмыс істемейді, өзім сыр жұмыссызбын. Жолдасым жүректен операция болған, жұмысқа жарамайды, ауыр жұмысқа. Енді көмектесеміз деді. Көмір мәселесі шешіледі деді. Біздің трансформаторға жаңа трансформатор орнатып беруін уәде берді, көмектесеміз деді. Сол үшін мен өте қуаныштымын. Рахмет бұл кісіге, халықтың мұң мұқтажын тыңдап, бізге үлкен көмек жасаған үшін көп рахмет айтам, алғысым шексіз. Осыдан кейін депутат Абай атындағы орта мектепке жиналған аудан тұрғындарымен жүздесті. Елбасы жолдауындағы ел әлеуетін көтерумен тұрғындардың табыс көлемін арттыру туралы мәселелерге кеңінен тоқталды. Білім шаңырағындағы бұл кездесуде мұғалім мәртебесі де ұмыт қалған жоқ. Сонымен қатар цифрлы жүйеге көшудің қазақстандықтар үшін аса тиімді екенін өз тәжірибесімен бірлестіріп жеткізді. Өзім ойым бизнес рейтингте баяғы 102-ші орын болса, қазір міне 70-ші орынға дейін жетті. Өйткені оны бүткіл системаның бәрін централизовать етіп жатырмыз. Оның бәрі үлкен жұмыс. Мына даже мына тех условияның өзі қазір берілетін халық алатын тех условияның өзі ары бері халықша жүгірмеу үшін оны да централизовать еттік. Через интернет арқылы тех условияның бәрін беретін болдық. Осындай жағдайға жеттік. Осының бәрі елбасының жолдауында айтылған. Кездесу соңынан депутат ел тарапынан қойылған кейбір түйткілді мәселелерді өзіне түртіп алып, шешуге жәрдемдесетінін айтты. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Педагогтар мәртебесін қайтып көтеруге болады. Жас мұғалімдердің шығармашылық әлеуетін дамытып, олардың педагогикалық қарым-қатынас кеңістігін кеңейтудің жолдары қандай? Осы мақсатта Талдықорғандағы нөмір 28-ші IT лицей мектебінде жас педагогтардың алғашқы облыстық слеті өтті. Оған жоғары және арналы оқу орындарын аяқтап, ұстаздық еңбек жолын биыл бастаған 200-ге тарта жас маман қатысты. Облыстық білім беру дамытудың оқу әдістемелік орталығы ұйымдастырған шарада әр аймақтан іріктеліп келген топтар алдымен өздерін таныстырды. Шарт бойынша олар ұжымдық бірлік, шығармашылық қабілеті мен сән киім үлгісін көрсетуі шарт. Осынан Көксу, Қаратал ауданы мен Қапшағай Текел қаласының үміткерлері мүдірме өтті. Сондай құслет барысында жүрегімнен шыққан ән, көркемсөз байқаулары мен эрудит спорттық сайыстар ұйымдастырылды. Әрісінде жас ұстаздардың жаңашылдыққа ұмтылысы мен топпен жұмыс істеу шеберліктері бағаланды. Сөйлетке қатысқанымызға өте қуаныштымын, өте жақсы дәрежеде өтті. Мұғалім деген тек оқушыларды оқытып қана қоймай, біз өзіміздің жеке дара қабілеттерімізді көрсету арқылы жалпы мектепшілік жұмыстар жасаймыз. Осы өзімізді жаңа достар тауып, жақсы мамандығымызды көрсету арқылы өз-өзімізді жетілдіріп, дамытып келе жатырмыз. Бүгінгі күні білім саласында өте үлкен өзгерістер болып жатыр. Ал осы жаңашылықтардың сәтті жүзеге асуы біздің жігерлі жас мамандарға байланысты. Олар кәсіби білімді, білікті, шығармашыл болуы тиіс. Осы мақсатта біз жас педагогтарды жиып, оларға шығармашылық мүмкіндіктерін, әріптестік байланыс орнатудың жолдарын көрсетіп отырмыз. Слет жылда өткізіледі. Мұнан соң эстафетаны аудандарға береміз. Пәтер немесе үйіңізде қанша адам тіркелген, олар туралы ақпаратты қайдан білуге болады?
ЕГОВ КИЗЕТ порталында мекенжай бойынша тіркелген азаматтар туралы анықтама беру дейтін жаңа қызмет түрі іске қосылды. Осылайша азаматтарға арналған үкімет мемлекет корпорациясы цифрландыруға үздіксіз жол ашып келетін. Бұрын тұрғындар пәтер және үйінде қанша адамның тіркелгенін және олар жайлы мәліметтерді білу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына келетін. Келетінде кейде кезекке тұрып уақытын сарп ететін. Енді бұл сұрақтардың жауабын egov.kz порталынан білуге болады. Сайтта мекенжай бойынша тіркелген азаматтар туралы анықтама беру атты жаңа қызмет іске қосылған. Бір анықтамамен мәлімет алады. Ол қалай десеңіз, egov порталына кіріп, жылжымайтын мүлдік тұрғын үй қатынастарының бөліміне қызметті таңдап, оған тапсырыс береді. Кейін көрсетілген қызметтің жылжымайтын мүліктің тиісті объектісін тауып, SMS немесе ЭЦК арқылы тапсырысын растайды. Бұл ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғам мен ішкі істер министрлігінің біріккен жобасы. Анықтаманы алу қызметі халыққа тегін көрсетіледі. Әрі оған жұмсалатын уақыт 15 минуттан аспайды. Сонымен қатар тұрғылықты мекенжай анықтамасын біреу үшін біреу ала алатынын да айта кетейік. Яғни анықтамасы қызмет сервисі деген бар. Ол бойынша SMS хабарлама арқылы қызмет алушының рұқсаты расталған жағдайда үшінші тұлғаларға ақпараттық анықтамалар қол жетімді. Бұл жерде басты шарт екі жақта мобильді азаматтар базасына тіркелген болу керек. Содан кейін өзінің ЭЦК-сымен EGOV порталына кіріп, немесе бір реттік парольмен сұраныс жасайды. Сонда үшінші жаққа, яғни SMS хабарлама келеді. Сіздің атыңыздан мекенжай анықтамасын алуға сұраныс жолдады, растайсыз ба деп. Егер сіз келісетін болсаңыз, растайсыз, көп күттірмей, 10 минуттың ішінде сізге ақпаратты шығарып береді, анықтама қағазын. Жоба жүзеге асқалы халыққа қызмет көрсету орталықтары қызметкерлерінің жүктемесі де едәуір азайған. Өйткені азаматтардың ең көп жүгінетін қызметтердің бірі осы анықтаманы алу болатын. Мұхит Тоқтасын, Нұржан Мұханов, Жетісу, Талдықорған. Цифрлы Қазақстан жайлы өмірге ұмтылыс. Ақылды технологиялар адамзат өмірінің ажырамас бөлігіне айналып келеді. Цифрландыру бәсекеге қабілетті экономиканы дамыту үшін әрі халықтың тұрмыс сапасын жақсартуға бағытталған үрдіс. Сондықтан жастар жаһандық бұл үрдіс қарқынынан қалыс қалмауы тиіс. Бүгінгі сәл бүгіл ертеңгі көп шегерске негіз салады. Талдықорған қаласындағы бірнеше арнайы орта білім беру мекемелері студенттермен кездескен Еркебұлан Ақболатов осылай дейді. Алматы облыстық Жас Отан жастар қанатының төрағасы пікірінше шағын диалог алаңдардағы кездесулер өскелең буынның елді цифрландыру үрдісіне ынтасын арттырып, үлес қосуға ынталандырады. Жастар идеяшыл. Демек, бағдарлама мен мақсатын терең түсінсе, тараптардан талай батыл жобалар шығары анық дейді. Қазіргі цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында жалпы жастан жастар қанатымен еліміздің барлық аймақтарында дигиталкс деген еркін алаң, яғни дискуссиялық алаң конференция түріндегі кездесулер ұйымдастырылды. Бұл жобаның басты мақсаты осы цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында Қазақстан Республикасының экономикасын дамытуды жеделдету және де оның ішінде жаңа технологияларды қолдану аясындағы Қазақстан халқының өмір сүруін жеңілдетуге ықпал ету. Өңірімізде ұлттық ыдысты, яғни астауда ұлықтап жүрген кәсіпкер бар. Есімі Абзал Бегімбетов. Іскер азамат бір топ ағаш шебермен 5 жылдан бері халық өнерін қайта жаңғыртып келеді. Алғашқы 4 жылда ұжым Балпық би ауылында жұмыс істеген. Істі ілгерілету үшін былтыр кәсіпкер бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына қатысып 1 миллион теңге ұтты. Грантқа құрал сайман алып, қазір төл өнерді Талдықорғанда түлетіп отыр. Төрінен қонағы дастарханнан асы кетпеген халқымыз астауды аса қатыр тұтады. Себебі ол ұлттық асымыз ет салғанға ыңғайлы, мол пішінді, жеңіл әрі көркі көз арбайтын бедерлі ыдыс. Негізінен таза берік ағаштан жасалады. Сондықтан табыс жеке кәсіпкерлігінің шеберлері шикізатқа аса жауапкершілікпен қарайды. Әр ағашты таңдап, тазалап, кесіп, сұранысқа сай пішін жасайды. Әрі қарай ыдысты тәжірибелі шебер жонады. Ағаш жону ермек емес өнер, қызығып істесең қалған бұйымдарды жасауға болады. Мәселен, мұнда жігіттер ағаштарды кеседі, ояды, пішінге келтіреді. Сонан соң мен жонуға кірісемін. Бұл шыдамдылықты қажет ететін бір аса жауапты жұмыс. Қолың сәл қиыс кетсе, барлық бедер бұзылады. Сондықтан ұқыпты жасауға барымды салам. Әр ыдысқа бір сағат жуық уақыт жұмсаймын. Ағаш бұйымдары жұмырдай боп жонылған соң ысылып тегістеледі, талғамға сай лақталып дайын ыдыс иесін күтеді. Шеберлердің айтуынша экологиялық таза сапалы өнімге сұраныс та көп.
әр бұйымға еліміздің әр өңірінен тапсырыс түсет деген шеберлер келешек жоспарларын бөлісті. Астаудан бөлек тағы кеселер жасасақ, қамыз ғиятын кеселер болады, тостақанымен, жаңағы ожауымен деген сияқты соларды да көркейді. Оны да жасап отырмыз, тағы да оны жасағанбыз, енді тағы да оны жасауымыз керек болып тұрды. Бесік бар қазақи соларды да енді көркейтсек бе деп отырмыз. Бүгінде цехта 4 адам жұмыс істейді. Ертелігеш ағаш жонып, күнделікті 10-нан аса астау ояды. Ұлт өнерін дәріптеп, ұлттық асқа астау ұсынып отырған ұжым болашақта Қостанайда бөлімше ашсақ дейді. Жазира Исаева, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Оңтүстік Кореяда кимчи фестивалі өтіп, халық ұлттық тағамға қарық болды. Ал Орталық Америкадан шыққан ашқұрсақ босқындарының үшінші легі ақшқа келді. Осы және өзге де әлем ақпараттары жаһан жаңалықтар топтамасында. Орталық Америкадан шыққан босқындардың үшінші легі Құрама Штаттарға бағыталды. Бұл жолы ақшқа қоныс аударуға Сальвадорда ұйымдастырылған колоннаның 1000-нан аса адамы ниет білдіріп отыр. Олар Мексика шекарасындағы бақылау өткізу пунктін Сучатия өзен арқылы айналып өтті. Қазір Мексикада биліктегілердің бағалауынша 3 топқа бөлініп, ақшқа кеткісі келетін 6000-ға тарта босқын бар. Оңтүстік Кореяның астанасы Сеулдің басталаңдарының бірінде 2000-дай адам жиылған кимчхи фестивалі өтті. Кәрістердің бұл ұлттық тағамын әр қатысушы өз қолдарымен жасау тиіс. Кимчхиге қажет басты көкөніс пекиндік қырыққабат, оған қызыл бұрыш, сарымсақ, зімбір мен басқа да қоспалар қосып маринатталады. Кимчхи фестивалі 3 күн болады. 35 тонна кимчхи дайындалады деп күтіп отыр. Жоспар жүзеге асса, кәрістердің ұлттық тағамы Гиннестің рекордтар кітабына енеді. Ал 40 қабат дайын болған соң үйсіз күйсіздер мен кедей отбасыларға тегін таратылады. Ресми дерекке сүйенсек, Оңтүстік Кореяның әр тұрғынына бір жылға 36 келі кимчхи қажет. Орасан зор көлемдегі механикалық өрмекші мен Минотавр Тулуз көшелерімен жүріп өтті. Бұл көріністі машина театралды тобы дайындаған. Биіктігі 13 метр, салмағы 38 тонна болатын Ариана атты өрмекшінің аяқтары 20 метрге дейін созылады. Ал Астерион есімді адам тәрізді өгіз 47 тонна тартады. Биіктігі 14 метр. Асықпай адымдап жүретін бұл құбыжықтарда бір топ операторлар басқарған. Нью-Йорк марафонында эфиопиялық стайер Лелиса Десиса ерлер арасында жеңіске жетті. Ол мәре сызығына 2 сағат 5 минут 59 секундта жүгіріп келген. Екінші және үшінші орында отандасына небәрі 2 секундқа алған эфиопиялық Шура Китатамен 27 секунд кейін келген кениялық Джеффри Камворор еленді. Әйелдер арасында алтын медаль 2 сағат 22 минут 48 секундта жүгіріп жеткен кениялық Мэри Кейтанияға берді. Күміс жүлде отандасынан 3 минут 14 секундқа қалған Вивиан Чиреонға қола медаль америкалық Флейнаганға табыс етілді. Топтаманы ғаламтор арқылы дайындаған Жазира Исаева. Жер жаннаты Жетісу жерінен шырайлы өлке шығысқа тарихи таңдық экспедиция жолға шықты. Шоқ жұлдыз ізімен атты сапарда жұмыс тобы Семей, Аягөз қалаларынан бастап бірнеше нысанды араламақ. Ұлы ғалым Шоқан Уәлихановтың жүрген жерлерімен жүріп, ағартушының еңбегіне арқау болған өңірдегі тарихи мәдени нысандарды көзбен көреді. Және тың деректермен танысады. Айта кетсек, делегация құрамына тарихшы ғалымдар мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бар. Олардың бұл экспедициясы 12 қарашаға дейін жалғасады. Ал бұл сапар ғалымның жерленген жері Кербұлақ ауданында орындалмақ. Негізгі мақсаты ата-бабаларымыздың, соның ішінде жаңа Шоқан Уәлихановтың қаншама осы күнге дейінгі экспедициялар жоспарланған, ұйымдастырылған, жүріп өткен, бірақ та біздің де негізгі мақсатымыз оның ішінде жалпы бабамыздың жүріп өткен жеріне тың деректер алу, осы күнге дейін бармаған тарихи елді мекендер бар шығар, соны көру, тың ақпараттарды жинау. Мейірімділік игі іске бастайды. Жігер қоғамдық бірлестігі мен Талдықорған қаласындағы гуманитарлық техникалық колледждің бір топ жастары аналар үйінде қайырымдылық шара өткізді. Олар жүкті және жас балалы аналарға материалдық көмек көрсетіп, көңілдерін аулады. Айта кету керек, бұл үйде аналар үшін бар жағдай жасалған. Десе де бөгде адамдардың мейірім махаббаты жанға шылу әкеледі дейді үй тұрғындары. Жігер қоғамдық бірлестігінің өкілдері көмекті ерекше жан тәндерімен жасайды. Тор тігіншілері кішкентай балалар мен олардың аналары үшін керек киімдерді өз қолдарымен тігеді. Біздің қыздардың бар жан махаббатын салып тіккен бұйымдарды осы балалар үйіне, аналар үйіне алып келіп, құттықтағымыз келіп отыр. Біз бұны магазиннен дайын күйінде сатып алсақ та болар еді, бірақ
Бұған атамның еңбегі, жүрегі салынған бұйым болсын, өз атымыздан құттықтауға келіп отырмыз. Гуманитарлық техникалық колледждің қыздары мұндағы жас аналардың тағдырын ден қоятында да орайы келгенде көкейдегі сауалдарын қойып сәбилерді жарыса көтерісті. Мұнда тұратындарын айтуынша аналар үйінде олар өмірдің мәнін түсініп қандай жағдайда да балалармен бірге болуға бел байлап отыр. Қоғамның жұмысы ана мен баланы табыстыру, баланы үйінде жанұяда алып қалу. Осы аналар үйінде біз барлық келген аналардың бәріне өз үйіндегіндей жағдай жасаймыз. Ал бүгінгіндей жаңағы кездесулер аналар үшін үлкен көп пайда келеді. Психологиялық жағынан да көңіл күйін көтеріп, сергітіп, сен жалғыз емессің, сендерді қолдайтын адамдар бұл жерде көп деген сияқты белгілер болады. Аналар үйінде қыздар жас аналармен сыр сұхбат құрғанда жігіттер ауланы жиыстыруға кірісті. Колледж белсенділері бар жерді сыпырып, сарғайған жапырақтардан тазартты. Жалпы колледж жастары мұнда игі істі бірінші рет емес, үнем жасайды. Біздің еріктілер тобының басты мақсаты әр түрлі жаққа апарып отырмыз. Өйткені бір жерін аналар үй болсын, қарттар үй болсын, мүмкіндігі шектеулі азаматтар болсын, барлығына осы жастарды жұмылдырып отырмыз. Өйткені біз қазіргі таңда жастарға сіңдіре білу керекпіз бойларына осындай рухани жағынан. Ертеңгі күні үлкен кісі деген, бала шаға деген, отбасы деген нәрсені олар қазірден бастап өздерінің бойына сіңіру үшін осындай тәрбие жұмыстарын осы бастан бастаған дұрыс деп ойлаймын. Облыс орталығындағы аналар үйі 2014 жылдан бері жұмыс істейді. Осы уақыт ішінде 98 анаға қолдау көрсетіп, олардың балаларын тастамай жақсы ана болып қалыптасуына көмектесті. Жазира Исаева, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Кең болсаң, кем болмайсың. Талдықорғандық кәсіпкерлерде қаладағы әл-ауқат төмен көп балалы отбасыларға көмек көрсетті. Азаматтарға 3 тоннадан аса көмір түсіріп берді. Үйді аралап, көмекке мұқтаж жандардың қажеттіліктерін сұрап білді. Азық-түлік керек жарақтармен қамтыды. Айта кетсек, облыс орталығындағы қайырымдылық шарасы мұнымен тоқтап қалмайды. Ұйымдастырушылар мешіт қызметкерлерімен бірлесіп акцияны әр маусым сайын ұйымдастырып тұрмақ. Алла сауаптан жасын, Алла разы болсын. Бізге хабарласады. Сондықтан біз бұндай шараларға әрдайым істерімізді қалдырып, осындай жерлерге келіп көмектесеміз. Көмектің түрлері енді әр түрлі, мысалы осындай салқын қыс кезде ол әрине жағы көмір, көмірмен көмектесеміз. Басқа уақыттарда азық түлік болады. Бүгін Талдықорғанда 7-ші халықаралық театрлар фестивалі аясында Мұхтар Әуезовтің Қарагөз туындысы сахналанды. Фархат Молдағалидің режиссерлігімен қойылған спектакльді Сәбит Мұқанов атындағы Солтүстік Қазақстан облыстық қазақ музыкалық драма театр әртістері көрерменге ұсынды. Қойылым желісі қазақ жастарына ой салар құнды дүниелерге толы. Онда ескіліктің құрбанына айналған жастардың қайғылы тағдыры баяндалады. Сол дәуірдегі қазақ халқының тұрмыс дәстүр салты шебер суреттелген. Әсерлі шыққан қойылымды жұртшылық жылы қабылдады. Айта кетейік, фестиваль аясында Бекен Римов атындағы облыстық драма театр сахнасында 20-ға жуық қойылым қойылып, көрермен ұлттық және әлемдік классиканың үздік туындыларын тамашалады. Бұл фестивальға біз қатысқанымызға, яғни Сәбит Мұқанов атындағы қазақ саз драма театры сонау Петропавлдан келіп қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Бұндай фестивальдер жиі-жиі болып тұрса екен деген ниет білдіреміз. Және де біз Алматы облысы Талдықорған қаласына Мұхтар Әуезов атамыздың Қарагөз спектаклін алып келген болатынбыз. Сауын драма жанрында қойылған. Сол мынау біздің қазақ қыздарының, қазақ адамдарының жалпы тектілігі айтылады, баяндалады, әділеттілігі, үлкендерді сыйлауы, батадан аттамайтын, аттан қаласақта салттан қаламайтын қазақ екеніміз дәлелдейтін бір біздің ұлттық кодқа негізделген шығармалардың бірі деп өзім ойлаймын. Талдықорғанда еріктілер арасында діни экстремизмге жол жоқ ұранымен вело жарыс өтті. Облыстық дін істері басқармасы ұйымдастырған шарада 100-ден аса велошабандоз бақ сынауға ниет білдірген. Оларға облысымыздың құрметті азаматы Райымбеков Әлімғазы ақсақал бата беріп сәттілік тіледі. Мұнан соң жастар спорт сарайынан шыққан қатысушылар Астана даңғылы бойымен жүріп 4 шақырым жолды бағындырды. Ерлер мен қыздар арасынан бірінші, екінші және үшінші болып келгендер басқарма тарапынан арнайы сыйлықтармен марапатталды. Айта кетейік, жылда дәстүрлі түрде өтетін бұл жарыс жастарды діни жақ тағымдардан қорғауға, салауатты өмір салтын насихаттауға бағытталған. Сонымен қатар өңірімізде велоспортты дамытуды көздейді. Жастар арасында 29 жасқа дейінгі
жастар арасындағы діни экстремизмге қарсы, діни экстремизмге жол жоқ деген мақсатпен біз веложарыс ұйымдастырып отырмыз. Бұл өзі биыл үшінші рет дәстүрлі түрде өтеді, бірақ та биылғы жарыстың ерекшелігі тек қана жастар қатысып жатыр. Жастар шындап келгенде қазір өздерінің мына діни экстремизмге иммунитетін қалыптастыру, діни сауаттылығын осы діни мәселелерге кішкене болса да түсінік берсін, осындай кереғар ағымдарға жол бермесін деген ұғым. Бүгінгі осы, назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.